Кешара Хардахтагайн облыстың бастанасында қортынды жаңалықтар студиядан Нұрсултан Тілектесов. Сурда аудармада Айда Оразымбетова. Алдымен аңдатпа. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов қоғамдық қабылдауды онлайн режимде өткізіп, тұрғындардың өтініш арызын тыңдады. Мәселені шешу үшін тиісті мекемелерге тапсырма жүктеді. Облыста енді коронавирусты емдеуге арналған дәрілерді нарықтағы бағадан арзанырақ сатып алуға болады. Ол үшін дәрілік заттар мен медициналық препараттардың тұрақтандыру қоры ашылды. Петропавлда Береке шағын аудан мен Жамбыл көшесін байланыстыратын жаңа жол пайдалануға берілді. 22 желтоқсаннан бастап елімізде ресейлік Спутник В вакцинасын өндіру қолға алынады. Келесі жылдың басынан тұрғындарды ерікті түрде егу жоспарланып отыр. Бұл жөнде президент Қасым Жомарт Тоқаевтың премьер-министр Асқар Маминді қабылдауы барысында айтылды. Алғашқы кезеңде вакцина дәрігерлер, педагогтар мен күштік құрылымдардың қызметкерлеріне егіледі. Ал клиникалық сынақтардың екі фазасынан өткен отандық вакцина 25 желтоқсаннан бастап сынақтың үшінші кезеңіне өтіп 3000 еріктіге егіледі. Жыл соңына дейін 2 миллион доза көлеміндегі вакцинаның алғашқы партиясы шығарылады деп күтілуде. Президент Асқар Маминге отандық вакцина өндірісіне қатысты берілген тапсырманы жедел орындаған үшін алғыс білдірді. Дерінің тиімділігі баса мән беруді, әрі оның тұрғындарға қол жетімді болуы бақылауды тапсырды. Президент мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Анар Жайылғанованы қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев 2021 жылдың басында өтетін президенттік кадр резервінің екінші іріктеуіне дайындық жұмыстары туралы ақпарат берілді. Іріктеуден 50 адам өтеді. Анар Жайылғанова үміткерлерге қойылған критерийлер мен біліктілік талаптарының күшейтілгенін туралы айтты. Резервті жасақтау кезінде қоғамдық мүдделерді негізге алатын тұлғаларға басымдық беріліп, өзгерістер жөнінде нақты тәжірибесі бар заманауи басшыларды анықтауға мән беріледі. Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасында инвестициялық қызметті күшейту қажет. Бүгін премьер-министр Асқар Мамин Еуразиялық үкіметаралық кеңестің онлайн отырысына қатысып осындай ұсыныс айтты. Үкімет басшысы одаққа мүше елдер арасында сауданың көлемі мен тұрақтылықтың арттырудың маңызы зор дейді. Әсіресе инвестициялық қызметтің ішкі әлеуетін арттырудағы жұмыстарды күшейту керек. Жиында Еуразиялық экономикалық интеграцияны дамытудың 2025 жылға дейінгі стратегиялық бағыттары қаралды. Еуразиялық экономикалық одақтың ішкі нарығында 2021-2022 жылдарда жойылуы тиіс шектеулер, бірыңғай кедендік тарифтік реттеу мәселесі, сондай-ақ одақ аясында құрылыс саласында көрсетілетін қызметтердегі бірыңғай нарықтың жұмыс істеуін қамтамасыз ету жөніндегі іс-шаралар жоспары талқыға салынды. Еркін сауда айналымын қолға алу біз көтеретін бірінші мәселе болу керек. Ол үшін байланыс орнататын елдердің тізімі кеңеюі қажет. Негізгі мақсат Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің экономикалық өсуіне ықпалдасу және инвестициялық қызметті жүзеге асыру арқылы сауда экономикалық байланыстарды кеңейту. Бұл ретте Еуразиялық даму банкі бірінші кезектегі рөлді атқаруы тиіс. Пандемия кезінде 800 мыңдай кәсіпкер шығынға батты. Әйтсе де мемлекет тарапынан бизнесті қолдау бойынша нақты шаралар жүзеге асып жатыр. Жеңілдікпен берілетін несие көлемі артып, үстемақысын 6%-ға дейін төмендету үшін субсидия берілді. Әкімшілік жүктеме жеңілдетілді. Шағын орта кәсіпкерлікті дамытудағы мемлекеттік саясатты және құқықтық реттеуді жетілдіру тақырыбында өткен парламенттік тыңдауда сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай деді. Енді кәсіпкерлер санын арттырып, қолдау тетіктерін жетілдіре түсу аса маңызды. Шағын және орта бизнестегі белсенді кәсіпкерлер саны 1 миллион 300 мыңнан асты. Олар 3,5 миллиондай тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Бұл ілгерілеушілік кәсіпкерлер санын арттырып, нәтижені еселеу маңызды дейді сенат төрағасы. Пандемияға байланысты жеңілдікпен берілетін несие көлемі айтарлықтай ұлғайды. Несиелерді 6%-ға дейін төмендету үшін мемлекеттік субсидия берілуде. Шағын және орта бизнес өкілдерінің еңбекақы қорына түсетін ауыртпалық жеңілдетілді. Салық кодексіне бірқатар маңызды түзетулер енгізілді. Кәсіпкерлер үшін әкімшілік жүктеме төмендетілген. Биылдан бастап шағын бизнес нысандарын тексеруге 3 жылдық мораторий енгізілді. 100 мыңға жуық тексеріс жүргізілмейді. Пандемия кезінде 700 мыңнан астам кәсіпкер салықтық жеңілдікке ие болды. Жыл соңына дейін әлеуметтік төлемдер, оның ішінде зейнетақы жарналары мен міндетті медициналық сақтандыру төлемі алынып тасталды. Мүлік пен жерге халық тұтынатын тауарлар импортына салынатын салық мөлшерлемелері уақытша жойылды. Қосымша құн салығы 12%-дан 8%-ға төмендетілді.
Бизнесті қолдауға қатысты жүйелі жұмыстарды жалғастыру қажет. Соның бірі несие берудегі кедергілерді жою. Кейінгі 4 жылда банктік қарыздар 22%-ға қысқарған. Кепілді мүлік пен айналымдағы қаржы болмағаннан кейін бизнесін жаңадан бастағандарға қолдау жоқ. Такой ситуации владельцы микробизнеса нередко... Осы жағдайда шағын бизнес иелері жеке тұлғалар сияқты жылдық 20-25% несие алуға мәжбір. Пайыздық үстемені субсидиялау жұмыстарына микроқаржы ұйымдарын тарту мәселені шешудің бір тетігі. Бұл сұрақты сенаторлар жиі көтеріп жүр. Өкілетті орган тиісті жұмыстарды атқарады деп үміттенеміз. Қаржы министрлігі келер жылы салықтық қарызы 6 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда ғана кәсіпкерлердің банк шоттарын бұғаттау туралы ұсыныс жасамақ. Сондай-ақ жаңа мобильдік қосымшаны іске қосуды жоспарлап отыр. Нәтижесінде 700 мыңға жоқ кәсіпкер салық декларациясын толтырмайды. Системаның өзі солар үшін толтырып дайындайтын болады. Ал кәсіпкерлер жаңа мобильді қосымшаға кіріп, сол цифраны растап, сол телефон арқылы салықтарын төлеуге мүмкіншілік алатын болады. Басқосуда мемлекеттік секторда сатып алу жүйесін жетілдіру қажеттілігі де айтылды. Үкімет жыл соңына дейін тиісті заң жобасын әзірлеуі тиіс деді Мәулен Әшімбаев. Бизнес өкілдеріне жүргізілген рейдтік тексерулер жайы да сөз болды. Кәсіпкерлердің жұмысына негізсіз араласқан лауазымды тұлғалар жазадан құтылмайды. Бұл ретте сенаторлар жауапкершілікті күшейту шараларын қолдап отыр. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов қоғамдық қабылдауды онлайн өткізіп, тұрғындардың өтініш арызын тыңдады. Петропавлдықтардың бірі өз учаскесінде қарттар үйін салуға әзір. Ал Сминов елді мекенінің тұрғыны ПТР тестке және ауыз суға қатысты мәселені көтерді. Муниципалдық телеарна тілшілері әзірлеген сюжетке назар аударайық. Аға буынға қамқорлық. Валерий Гладышев аймақ басшысына шағыммен, немесе жеке сұрақпен емес, ұсыныспен жүгінді. Кәсіпкер облыс орталығында ауданы 24 соттық болатын мейірімділік үйін салуға дайын екенін жеткізді. Егер мемлекет тарапынан рұқсат берілсе, іскержан барлық шығындарды өз қалтасынан шығаруды жоспарлап отыр. Университет маңында менің жеке учаскем бар. Осы жайлы сізбен ақылдасып үшін жүздесіп отырмын. Мен сол жерде бірнеше қабатта мейірімділік үйін тұрғызғым келеді. Кәсіпкердің мұндай ұсынысына аймақ басшысы оң бағасын берді. Бірақ Петропавл қарттар үйіне мұқтаж емес, деді Құмар Ақсақалов. Айтуынша, өңірде қарт адамдарға тұруға арналған орын жеткілікті. Облыс әкімінің қоғамдық қабылдауына Юлия Чимеленко есімді азаматша да қосылды. 16 қараша күні оның кішкентай қызы елордада жоспарлы түрде ауруханаға жатқызылуы керек еді. Кетер алдында отбасы коронавирусқа ПТР тест тапсырған. Ұзақ уақыт нәтиже келмеген соң отбасы Нұр-Сұлтан қаласына жол тартады. Уақыт өте келе анализ белгілі болады. Ата-ананың сынамалары теріс нәтиже көрсеткен, ал бала вирус жұқтырған екен. Елордалық ауруханаға барғанымызда бізге ем көрсетілмейді, деді. Мамандар Петропавлдағы тесттің нәтижесіне қарап осындай шешім шығарды. Бірақ сенімділік үшін Нұр-Сұлтан қаласында өз қаражатымызға тағы бір рет сынама тапсырдық. Оның нәтижесі бойынша отбасы мүшелерінің барлығы сау болып шықты. Бірақ бас қаладағы мамандар оны қабылдамай бізді кері қайтарды. Осы орайда нәзік жанды Петропавлда жасалатын сынамаларға қатысты өз шағымын білдірді. Бірақ жергілікті денсаулық сақтау басқармасының өкілдері ПТР тестілеу түрлі күндері жасалған. Сол себепті нәтижелері де әртүрлі болуы мүмкін, дейді. Құмар Ақсақалов бұл мәселені жеке бақылауын алды. Өңір мамандары, сізді әбігерге салған үшін кешірім сұраймын. Мұндай жағдайлар енді қайталанбауы тиіс. Осы мәселеге қатысты жан-жақты тексеру жүргізуді тапсырамын. Смирнова ауылының тұрғынын ауызсу мәселесі де алаңдатады. Отбасы тіршілік көзін колонкадан алып отырыпты. Оны үйге кіргізу үшін жақында коммуналдық қызметкерлерден көмек сұраған екен. Мамандар көмек көрсетуге келіпті, бірақ жағдайды одан әрі ушықтырып жіберген көрінеді. Мердігерлер жұмыс барысында құбырды зақымдап алды. Соның залдарынан айнала лай батпаққа айналып кетті. Екі күн бойы үйден шыға алмай отырдық. Кейін коммуналдық қызметкерлер қазылған шұңқырды бітеп кетіп қалды. Они абсолютно обоснованы, справедливы. Түскен шағымдар орында. Өзімде ауылда тұрғанмын. Ашық құдықтан су алып ішудің қандай қиын екенін білем. Қазір заман өзгерді. Осыған орай ауылдықтардың да жағдайлары жақсаруы тиіс. Сұрақ бақылауға алынады. Күн жылына салысымен тиісті шаруаны бастаймыз. Облыс әкіміне Авагро серіктестігінің директоры Николай Ерохин базынасымен жүгінді. Кәсіпкер отандық ауыл шаруашылығы техникасын субсидиялаудың мөлшерлемесі төмен екеніне шағымданды. Мәселен, Қазақстанда жасалған брендімен ұсынылатын бүріккіш техника 14 миллион теңгеден, ал шетелдік бүріккіш 136 миллион теңгеден субсидияланады. Іскер жанның өтініші қабылданды. Осы мәселеге орай мамандар ауыл шаруашылығы министрлігіне хат жолдапты. Келесі жылдың ақпан айында ведомство өкілдері ережеге түзетулер енгізеді екен.
Үшінші желтоқсанда облыста 90 адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Оның ішінде 45 адамда ауру белгілері болған. Сонда яқы өткен аптада қатерлі вирустан 5 адам қайтыс болды. Коронавирус жұқтырудан Петропавл қаласы бірінші орында келеді. 27 адамда анықталған. Қызылжар ауданда 12 адамда, Уәлиханов ауданда 4 адамда, Тимирязев ауданда 1 адамда. Мамлют ауданда 2 адамда, Тайынша ауданда 14 адамда, Шамбыл ауданда 11 адамда, Ғабит Мүсірепов ауданда 3 адамда, Мағжан Жұмабаев ауданда 16 адамда жұқпалы инфекция анықталды. ПТР әдісімен зертханалық талдаулар эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша 87 азаматтан және эпидқадағалау мақсатында 3 адамнан алынды. Жалпы өңірде коронавирус жұқтырудың 6803 жағдайы тіркелген. Хабарымызды жалғастырамыз. Облысты енді коронавирусты емдеуге арналған дәрілерді нарықтағы бағадан арзанырақ сатып алуға болады. Өңірде дәрілік заттар мен медициналық препараттардың тұрақтандыру қоры ашылады. Мұндағы дәрі-дәрмек 15-20%-ке арзанға сатылмақшы. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше коронавирус инфекциясын емдейтін дәрі-дәрмектің тізімі 28 аталымнан тұрады. Оған вирусқа қарсы, дене қызуын төмендететін, бактерияға қарсы және антигистаминдік дәрілер жатады. Бұл препараттарға көктемдегідей дәріханаларда тапшылық тумау үшін арнайы қор ашылады. Ортақ оператор белгіленіп, әкімдік басқармалармен бірлесе отырып, дәрі-дәрмек бағасын тұрақтандыру және жеткілікті қорды қамтамасыз ету жөніндегі жұмыстар басталды. Алынған несие қаражатына препараттар сатып алынды. Мониторинг тобы жаздан бері дәріханалардағы бағаларды қадағалап келеді. Хаттамаға енген негізгі дәрі-дәрмекті сатып алып, оны нарыққа шығаратын ортақ оператор болып, Nord Pharmarket серіктестігі бекітілді. Бүгінге дейін 28 аталымның 21-і облысқа жеткізіліп, қалған 7-сі аталып бойынша жұмыс жүргізіліп келеді. Тұрақтандыру қорының дәрілері емдеу мекемелерінің жанындағы және тағы бірқатар дәріханада сатылады. Келушілердің назарына мынадай сары түсті қағазға жазылған тізімделіп қоямыз. Бір айта кететіні, тұрақтандыру қорының дәрісі нарықтағы бағадан 10-25%-ке арзан болады. Бір айта кететіні, бұл тізімдегі дәрілер арнай рецепт болмаса, бір қолға 5 данадан асырмай беріледі. Айгерім Султанова, Асель Оразбаева, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Петропавлдағы Крепостной көшесінде Береке шағын ауданы мен Жамбыл көшесін байланыстыратын жаңа жол пайдалануға берілді. Енді ол өңір тұрғындарының қатынасын жеңілдетпек. Аталмыш жобаға қалалық бюджеттен 255 миллион теңге қаражат жұмсалған. Жаңа жолдың сапасы қандай? Арна тілшілері тарқатып айтсын. Береке ықшам ауданы мен Жамбыл көшесін байланыстыратын жолды салу жұмыстары мамыр айында басталған. Қала әкімшілігі мен мердігер компанияның үйлесімді іс-әрекеттерінің арқасында құрылыс тез аяқталып, тұрғындар игілік үшін берілді. Аталмыш жоба жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асырылған. Крепостной көшесін жаңарту жұмыстары өткізіліп, кеңейту және де ана микрорайон Береке микрорайоны мен қаланың орталығын байланыстыру үшін осы жол салынды. Жалпы көлемі 255 миллион теңге қаражат бөлінген, 900 метр жан-жағынан тротуар да бар, жол да бар. Такси қызметінің директоры Наиль Абраевтың сөзінше, бұл жолды қысқартып, уақыт үнемдейді. Және соның арқасында такси жүргізушілері де енді жылдам қызмет көрсетпек. Все работники промзоны теперь не загружая перекресток в утренние, в обеденные часы пик будут. Енді таңғы және түскі уақытта кептеліс болмайды. Ал такси басшысы ретінде қарбалас уақытта жүргізушілер бұл жолдарда өте көп уақыт жоғалтатынын білемін. Бұрын діттеген жеріне айналып баратынсың. Енді жолды қысқарта алуға болады. Мұндай тәжірибе бұрын Жұмабаев көшелерін Валиханов пен Чайковскийді Астанамен байланыстырған кезде жақсы нәтиже беріп еді. Мердігердің сөзінше, жол салу жұмыстары күрделі учаскеде жүргізілген, себебі аталмыш аумақ батпақты жер болған және құрылыс барысында 15-ден астам ескі үй бұзылған. Дома располагались на заболоченных участках. Үйлер сулы батпақты жерлерде орналасқан еді. Біз жол сапалы шығу үшін 3 батпақты құрғатып, күрделі негіз дайындадық. Енді ені 7 метр болатын. Екі қатарлы жолды көріп отырмыз. Екі жағынан да жаяу жүргіншілерге арналған тротуарлар салынды. Айта кетейік, салынған жаңа жолға 4 бағдаршам да орнатылды. Құрылыс жұмыстарына 255 миллион теңге қаражат жұмсалған. Мұнсаяқа Епова, Тамерлан Тілеубаев, Адин Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Биыл еңбек бағдарламасы аясында еліміздің оңтүстігінен 574 отбасы көшіп келді. Оның ішінде 27 үй мен Аққайың ауданына қоныс аударған. Дені ауылдық жерлерге тұрақтап, жұмыспен баспанамен қамтылды. Мемлекет тарапынан әр отбасы мүшесіне шамамен 90 мың теңге көлемінде көтермеақы берілген. Жергілікті билік оңтүстіктен келген ағайындарымызға қажетті көмек көрсетуде. Міне көріп тұрғандарыңыз, мынау біздің үйіміз, программамен алынған міне.
екі спальня, бір кухня студия, мені спальняда қыздар мектеп сабаққа дайындалып жатыр. Аққайын ауданы көшіп келгендердің бірі Ибраимовтар әулеті. Олар бұған дейін Жамбыл облысына қарасты Мерке ауданында тұрыпты, бірақ баспанасымен тұрақты жұмысы болмағандықтан солтүстікке көшіп келуді жөн санаған. Қазіргі таңда отағасының әкімдіктен берілген үйі өз бизнесі бар. Мемлекеттік бағдарлама бойынша 530 мың теңге көлемінде грант алып, қой шаруашылығын дамытуда. Мына үйлерді келген кезде шамалы кемшіліктер болды жаңағы. Енді во время бәрін устранять етіп, бүгінгі күнге міне бәрі устранен уже. Котел ауыстырды. Әкім Елубаев өзі жеке контролін алып осы нені. Котелімізді ауыстырып берді, потолықтарымызды утеплять етіп берді, кемшіліктердің бәрін данный момент бәрі устраненный. Енді қалыпты өмір сүріп жатырмыз. Әне үйде 20 градус жылы. Міне келіншегім жұмыспен қамтылған. Майраш ханымның айтуына қарағанда көшіп келген жылы үйдің кемшіліктері болыпты. Мән-жайды тәуелсіз сарапшылар да тексерген. Бірақ жергілікті билік туындаған проблеманы дер кезінде шешкен. Бізге бәрін жөндеп беріп жатыр. Айтқандарын берген уәделерін. Ең бастысы суымызды кіргізіп берді үйге. Жолымызды сап берді. Бізге ең бастысы жол болған, су болған еді. Мемлекеттік бағдарламаның мақсаты халқы тығыз орналасқан оңтүстіктен жұмыс күші тапшы солтүстік аймақтарға көш басын бұру. Бұл ең бастысы ауылдық жерлерде жұмыссыздықтың санын азайтады. Еске салсақ, былтыр Аққайың ауданына 52 отбасы көшіп келсе, биыл 27 елмен қоныс аударып, 25 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Астраханка ауылында 7 үй салынды. Бүгінгі күні 7 отбасы тұрып жатыр, жұмыспен қамтамасыз етілді. Бүгінгі күні жаңа ғана суын, кәріздерін бәрін үйге өткізіп бердік. Енді ақаулықтар жаңағы мендігер компания өзі жөндіп, барлығын өзі қаражаты мен өзі жөндіп, соны барлығын келдіріп атыр. Бүгінгі күні үйлер жылы, сапалары үйлердің жақсы. Алдағы уақытта Қайың ауданына тағы 72 отбасы көшіп келуді жоспарлап отыр. Олар үшін жаңа баспаналар тұрғызылатын болады. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Петропавлда 25 жастағы бойжеткен интернет алаяқтарға жем болып, депозит шотында жатқан 1 миллион 300 мың теңгесінен айырылды. Ол интернет арқылы жиһаз сатпақ болған құрбысына көмектеспек болыпты. Сатып алушыға төлем жасау үшін карточкасының нөмірін беріп, аяғында алданып қалған. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, Петропавл тұрғыны OLX арқылы жатын бөлмеге арналған жиһазды сатпақ болады. Оның хабарландыруы бойынша бір әйел WhatsApp арқылы хабарласып, төлем жасау үшін картасының нөмірін сұраған. Оған белгісіз бір абоненттік нөмірдің адам хабарласып, сіздің жиһазды ұнады, сатып алам деп хабарласқан. Сол үшін сіз маған карточка нөмірін жіберіңізші депті. Мен сізге сол қаражатын төлейін деп. Бірақ ол қыз карточкасының нөмірін жіберген, бірақ алаяқ тағы да оған хабарласып, сіздің карточкаңызға ақша өтпей жатыр, тағы да бір басқа туысқандарын немесе жолдастарының карточкалары болса, соны жіберші, мен сол кісіге ақшаны жіберейін, сіз сол кісіден аласыз деген. Соған ұнанып қалатты, өз құрбысына хабарласады. Мұнда карточка керек еді банктік, сол сізге қазір нөмір карточкасын маған жібер, саған қазір ақша жібереді, менде менің жиһазымды сатып алайын деп жатыр деп. Ол ештеме білмендіктен сол құрбысы сол өз нөмір карточкасын жібереді. Ол карточкада депозитінде 1 миллион 300 мың теңгедей қаражат болған. Сол құрбысы біраз уақыттан кейін карточкасының ақшасы кеткенін көретті, сол хабарлайды. Ақша жоғалғаннан кейін қыз алданғанын түсініп полицияға жүгінген. Қазіргі таңда аталған факты бойынша жедел іздестіру іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Жыл басынан облыста 375 интернет алаяқтық фактісі тіркелді. Полицейлер профилактикалық жұмыстарды, оның ішінде күдік туғызатын хабарландыруларға мониторинг жүргізіп тұрады. Жыл басынан танымал интернет ресурстарда 100-ден аса хабарландыру бұғатталды. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірлеген Аманжон Нұртазин. Өзге де жаңалықтарға кезек берсек, облыста тіркелген өрттің басым бөлігі жеке секторда болады. Өткен аптаның ішінде 27 өрт болса, соның 23-і жеке тұрғын үй секторында шыққан. Негізгі себептермен төтенше жағдайларды алдын алу шаралары жайлы әріптесім Аманжол Нұртазин баяндайтын болады.
3-ші желтоқсан күні Жуков көшесіндегі 9 қабатты тұрғын үйде өрт шығып, 1940 жылы туған әйел мерт болды. Оқиға орнына келген құтқарушылар 35 адамды қауіпсіз жерге шығарды. Бұл күні Тайынша ауданында да 2 адам өрттен зардап шекті. Тайынша ауданында сағат түнгі 3-тер шамасында көліктен өрт шығып 2 адам жарақаттанды. Жалын гаражға тарады. 35 және 40 жастағы 2 ер адамның қолдары мен беттері күйіп, аудандық ауруханаға жатқызылды. Жалпы бір апта ішінде тіркелген 27 өртте 8 адам құтқарылды. Жыл басынан бері облыста 44 адам өрттен мерт болса, 18 адам түрлі дене жарақатын алды. Оның бесеуі бала. Массово стали выходить на водоемы. Қыс басталғалы мұздың бетінде оқыс оқиғалар тіркелмеді. Әрине, балықшылар су бетіне шығып жүр. Дегенмен олардың басым бөлігі қауіпсіздік шараларын қатаң сақтайды. Биыл төтенше жағдайлар қызметінің мамандары өрт оқиғаларын алдын алу мақсатында рейдтік шараларды жүргізді. Шамамен 85 мыңға жуық адамға 72 мың ескертпе жадынама табысталды. Аманжол Нұртазин, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Биыл Киров атындағы зауыт акционерлік қоғамы 92 жылдық мерейтойын атап өтеді. Осыған орай кәсіпорын өз өнімдерін қолданушылар арасында республикалық байқау өткізген. Солтүстік Қазақстан мен Павлодар, Қарағанды және Ақмола облыстарынан 20-дан астам адам қатысып бақ сынады. Байқау шарты бойынша қатысушы кәсіпорын шығарған өнімнің артықшылықтары мен кемшіліктеріне тоқталып, оны бейнероликке түсіру қажет болған. Биыл қашықтан оқуға байланысты еліміздің бірқатар облысынан отандық өнім ноутбуктер мен компьютерлерге сұраныс артқан. Сол себепті де басқа өңірлердің де байқауға қатысуға мүмкіндіктері болыпты. Қазіргі уақытта жеңімпаз анықталып, оған зауыт өнімі планшет сыйға берілді. Сол сыйдың иегері Көкшетау облысының нөмір 7 орта мектебінің оқушысы Жоламанова Данагүл. Оның сыйлығы планшет, ол планшетті почта арқылы қабылдап алады. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының қоры жаңа 300 кітаппен толықты. Жаңа кітаптар республикалық рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әкелінген. Енді оқырмандар кітапхана қорынан ұлы Абайдың 175 жылдығына орай арнайы шығарылған 10 томдық жинақпен таныса алады. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхана қоры әр 90 сайын жаңа кітаптармен толығады. Бұл жолы бизнес, экономика мен шытырман оқиғаларға толы балалар кітаптары және көркем шығармалар әкелінген. Сондай ақ мерейлі даталарға орай кітапхана қорына ұлы Абайдың өмірі және шығармашылығынан сыр шертетін 10 томдық газет журналдар мен ұлы ғұлама Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығына шығарылған энциклопедиялар жинағы қосылды. Абайдың 175 жылдығына орай халықаралық Абай клубы шығарған 10 томдық Абай Құнанбай кітап түсті. Және Абай шығармаларының 3 томдық академиялық толық жинағы шықты. Келіп түсті және белгілі Абай танушы ғалым Мекемтас Мырзахметұлының Абай атты 10 томдық еңбегі біздің кітапханаға келіп түсті. Және де жаңағы шығыстың ұлы ойшылы әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай белгілі фарабитанушы ғалым Жақыпбек Әлтаевтың осы әл-Фарабиге қатысты екі кітабы келіп түсті. Жаңа әдебиеттің ішінде Қазақстан Халқы Ассамблеясының 25 жылдық мерейтойына орай шығарған «Қазақстан бірлік және келісім мекені» атты кітаптың үш тілдегі нұсқасы. Омбы өлкесінің өткені мен тарихына қызығушылық танытатын өлкетанушылар үшін «Омское кровидение» кітабы бар. Бүлдіршіндерде назардан тыс қалмаған көптеген ертегі авторы атақты Ганс Андерсонның шығармаларының қазақ тіліне аударылған нұсқасы да оқырмандар үшін енді қолжетімді. Каждый квартал проводится открытый просмотр книг. Біз әр 90 сайын жаңа кітаптар көрмесін құрып, оқырмандарды шақыратынбыз. Ал қазір карантин режиміне байланысты кітаптарға онлайн шолу ұйымдастырдық. Кез келген облыс тұрғыны өзін қызықтырған шығарманы үйіне әкетіп оқи алады. Және өзіміздің жергілікті ақын жазушыларымыздың да еңбектері бар. Облыстық іскер әйелдер қауымдастығы шығарған Қазақстанның қанатты әйелдері кітабы да енді кітапхана қорында тұр. Айта кетейік, жыл басынан облыстық кітапханаға рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 4000-нан астам кітап алынды. Жансая Қайыпова, Самат Сенғалиев, жаңалықтар қызметі. Бүгінге тарымыз осы, амандық пен шағымды жаңалықтармен жүздесейік.